Басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Бүгін мәжілісте жануарларға жауапкершілікпен қарау мәселесіне арналған заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Оған енгізілген өзгерістер мен толықтыруларға сәйкес асыраушылар өз жануарларын міндетті түрде ветеринарлық есепке қою тиіс. Осылайша үй ішіндегі жануар туралы ақпарат мәліметтер қорына енгізіледі. Мұндай жүйе қазіргі таңда Алматы қаласында қолданылып жатыр. Шалғай аудандарда үй жануарларын есепке алу үшін мобильді қызметтер іске кіріседі. Айта кетерлігі, тіркеуге қатысты барлық шығынды иесі өзі көтермек. Ал қаңғыбас ит мысықтың есебіне қатысты экология министрі мынандай түсініктеме берді. Есть служба отлова, которая будет отлавливать эти. Қаңғыбас ит мысықтарды аулайтын қызметтер оларды ұстап, арнайы орталықтарға уақытша орналастырады. Ол жерде ит мысыққа ен қойылады. Тиісті вакцина салынып, зарарсыздандыру жүргізіледі. Осыдан кейін алып кетуге ешкім ниет танытпаса, ит мысықтар қайта көшеге жіберіледі. Ит мысығы асыраудың нормасын сақтамайтындар, немесе қасақана зәбір көрсететіндер қатаң жазаға тартылады. Заң жобасына сәйкес қылмыстық кодексінің 316 бабына тиісті өзгерту енгізілді. Жануарды ұрып соғып жарақаттаған жағдайда азаматтарға 120 айлық есептік көрсеткіш, яғни 350 мың теңге мөлшерінде айыппұл салынады. Немесе бір айға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жануардың өлімі тіркелсе, 500 000-нан астам айыппұл немесе 50 тәулікке дейін қамаққа алынады. Ал топ болып хайуанды көптің көзінше қинап, оны әлеуметтік желіге жүктесе, онда салынатын айыппұл мөлшері 3 миллионға жуықтайды. Тіпті адамдар жұмысынан айырылып, 2 жылға дейін қызметінен қуызуы мүмкін. Бала жануарды зәбірлесе, оған ата-анасы жауапты болмақ. Заң бойынша, заң жаңағы ұстанымы бойынша, балалар әкімшілік жауапкершілікке, жаңағы қылмыстық жауапкершілікке 16 жастан ғана тартылады. Оған шейін олардың жаңағы істеген қиянаттары үшін әкімшілері жауапты болады. Шығыс Қазақстандағы Тарбағатай ауданы Ақжар ауылында таңғаларлық жағдай болды. Ондағы үйлердің бірінің ауласында диаметрі 15 сантиметр болатын шұңқыр пайда болған. Бір түнде болған құбылыстың сырын ешкім біле алмайды. Ал үйдің иесі Мәуіт Ибешеков түнде қатты гүрсіл естідік дейді. Таңертең ауласынан ұңғыма тәрізді тесікті байқапты. Күрекпен немесе бұрғымен қазды деуге тағы келмейді дейді куәгерлер. Өйткені маңайы теп-тегіс, ешқандай үйілген топырақ жоқ. Оқиғаның мән-жайын білу үшін ол жерге төтенше жағдайлар қызметінің мамандары да барған. Алайда әзірге олар да шұңқырдың неден пайда болғанын анықтай алмайды отыр. Шұңқыр қайдан шыққан белгісіз, өлшеу барысында 2,5 метр болатындай шұңқыр екен. Қиғашынан тағы кеткен, ол қанша екен біле алмады, белгісіз. Шұңқыр қолдан қазылмаған және оқ дәрілердің несінен пайда болғанына көзіміз жетпеді. Ақтөбедегі дәмхананың біріне жарылғыш зат қойылғанын хабарлап қалжыңдаған 27 жастағы жігіт ұсталды. Енді ол қылмыстық жазаға тартылып бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл жағдай өткен сенбіде болған еді. Полицияға белгісіз ер адам қоңырау шалып, қаладағы көңіл көтеру орындарының біріне бомба қойғанын айтқан. Нысанға дереу жеткен құтқару қызметтері мен саперлер тобы ғимаратты түгел тінтіп шыққан. Ал дәмхана қызметкерлері мен ішінде болған 87 адам дереу эвакуацияланған. Алайда жарылғыш зат табылмады. Жедел іздестіру шаралары кезінде жалған хабар берген Қобда ауданының тұрғыны қолға түскен. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 273 бабы терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлау бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып, күдікті уақытша ұстау изоляторға қамауға алынды. Осы баптың санкциясы 5 жылға дейінгі бас бостандығын айыру көзделген. Қостанай облысында рұқсат етілмеген 93 мыңнан астам алкогольдік өнім тәркіленді. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігі хабарлады. Экономикалық тергеу барысында анықталғандай, облыстағы қоймалардың бірінің меңгерушісі құрамында спирті бар өнімді белгісіз тұлғалардан сатып алып, кейін оны Қостанайдағы дүкендерге сатқан. Айыпты енді 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Айта кетейік, ел аумағында сатылатын және сақталатын алкогольдік өнімдер міндетті түрде лицензияланған болуы керек.
Солтүстік Қазақстан облысында жемқор шенеуніктің кесірінен облыс әкімінің тағы бір орынбасары қызметінен кетуі мүмкін. Осы аптада денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы Сақтағановтың 200 мың теңге пара алғаны дәлелденіп, сот үкімі шықты. Бұған дейін хабарлағанымыздай оған 5 миллион 800 мың теңге айыппұл салынды. Енді осы салаға жауапты орынбасар жұмыстан арыз жазып кетуі тиіс. Соңғы шешімді әкімнің өзі қабылдайды. Қоса кетейік, былтыр Құмар Ақсақаловтың тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы құрылыс жөніндегі орынбасары Федяевті орнын босатқан болатын. Біз заңға бағынамыз. Егер бағынышты қызметкердің кінәсі дәлелденсе, онда орынбасарым отставкаға кету туралы арыз жазады. Денсаулық сақтау саласына Асқар Сақыпкереев жауап береді. Атырауда осыдан 3 жыл бұрын салынған тұрғын үйдің құжаттарынан шыққан кілтипанның кесірінен тұрғындар жылусыз қалуы мүмкін. Осыған орай былтыр тұрғындар қалалық әкімдікке хатта жолдапты. Алайда оған еш жауап болмаған. Құжатты қалпына келтіру әлі күнге мүмкін болмай отыр. Тұрғындардың базынасын тілшіміз арқатады. Мына үш тұрғын үйдің біреуі ғана жылу жүйесіне заңды түрде қосылып отыр. Ал қалған қос үй тұрғындарының енді жылуға төлейтін шығыны екі есеге ұлғаймақ. Өйткені құжаттағы қателіктің кесірінен арнайы мекеме жылу беруді тоқтататындарын жеткізген. Олай болмаған күнде тариф бағасы өсетінін айтыпты. Документте тек бір үйдің котелі тұр. Екі үйдің котелі жоқ. Документ бойынша. Осы жердің жырын бәрі біледі. Ешкім өйтіп қозылған жоқ. Өзім үшін тек жылуды қостырып аламыз. Былтыр акиматтан да кісілер келді осы жерге деген. Қосты, уладық, шуладық, қосты. Бұл шикілікке үйді салғандар кінәлі дейді тұрғындар. Өйткені олар әуелде құжатты арнайы мекемеге дұрыс өткізбеген. Тіпті осы мәселе бойынша үйдің құрылысымен айналысқандарға да хабарласпақ болған. Бірақ байланыс алмапты. Тұрғын үйде құрылған пәтер иелері кооперативінің өкілі де жауапты мекемеге табан тоздырып талай мәрте барғанын айтады. Бірақ еш нәтиже болмаған. Бұлмын шешуге келген кезде айтып тұр ғой олар, егер котельнийдің документі болмайтын болса деп. Болмайтын болса, уже аржағында 10 күн сұрак берді, 10 күннің ішінде документ жасалмайтын болса, олар пломбы қойып газды жават, немесе күші арқылы, мощность арқылы төлейтін болды халыққа. Бірақ ол халыққа тиімсіз болғандықтан, ол біздерге тек қана бір бағыт, тек қана не жасау керек қой, документ жасау керек болады. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы бұл мәселемен таныс емес екенін жеткізді. Бірақ жағдай толық назарға алынатынын айтты. Микрорайон қауқартасы мәселесі бойынша газ мәселесі жөнінде облыс әкімдік өз бақылауын алады. Және де әкімдіктің аймаққа заң аясында тапсырмалар берілетін болады. Күн суытқан шақта жылусыз қаламыз ба деп қорқып отыр тұрғындар. Бірақ құжаттағы қателіктердің қашан реттелетінін де белгісіз. Оған қоса тұрғындар жылу жарық жүйесінің тозғанын да жасырмады. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Елде кешелі бері коронавирустан 26 ал пневмониядан 4 науқас қайтыс болды. Қаза болғандардың көбі Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында тіркелген. Сондай-ақ 1551 адам індетілмегін елінген. Қазір ауруханаларда 50 мыңға жуық адам қауіпті дерттен емделіп жатыр. 628 науқастың жағдайы ауыр. 101 адам жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Жалпы індет басталғалы елде 932 мың адам ауруға шалдықты. Елде COVID-19-ға қарсы екпенің қос дозасын салдырғандар саны 7 миллион 393 мыңнан асты. Ал бірінші компонентті 8 миллион 212 313 адам алған. Вакцина салдырғандар саны бойынша Алматы қаласы көш бастап тұр. Қалада 930 мыңнан астам адам толық екпе алған. Ресейде коронавирус өршіп тұр. Өткен тәулікте 1106 науқас осы кеселден көз жұмған. Бұл пандемия басталғалы ең үлкен көрсеткіш. Ал вирус жұқтырғандардың саны 36446. Эпидахуалдың ушығуынан аймақтағы ауруханаларда бос орын тапшы. Жансақтау бөлімдерінде де хал үстінде жатқандар көп. Дәрігерлер биылғы жағдай өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда күрделі дейді. Ауруханалар науқастарға лық толы. Дымқа шамдардың 99%-ы коронавирусқа қарсы вакцина қабылдамағандар. Қазір 540 орынның 490-ы бос емес. Жансақтау бөлімінде 50 науқас жатыр.
Украинадағы ахуалда мәз емес, ауруы асқынғандардың арасында жастар көп. Дәргерлер болса, қолданылып жатқан дәрі-дәрмектер көмектеспей жатқанын айтады. Украинаның денсаулық сақтау министрлігі сенбі күні ковид диагнозы қойылған 734 адамның жан тапсырып рекордты көрсетке жеткенін хабарлайды. Жергілікті билік көптеген өңірді қызыл түсті аймаққа жатқызып, санитарлық шектеу шараларды күшейтті. Айта кетейік, 41 миллион халқы бар елде шамамен 7 миллион адам ғана бұл індетке қарсы егілген. Бүгінде мұғалімдер мен кей мемлекеттік қызметкерлерге вакцина салдыру міндеттеліп отыр. Соңғы кездері науқастар саны артып кетті, әсіресе жастар көп. Әдетте ем-домға қолданатын дәрілер еш нәтиже бермей отыр, жағдай қиындап барады. Ресейде Генериум компаниясы Спутник V вакцинасының бұрынға шашатын түрін клиникалық сынақтан өткізуге өтініш білдірді. Бірлестіктің мәлімдеуінше препараттың тиімділігі екпемен бірдей, бірақ алғашқы вакцинаға қарағанда жұмсақ әсер етіп, жеңіл қабылданады. Компания өкілдері билік вакцинаның жаңа түрін 6-8 айдан кейін тіркеуге рұқсат береді деп үміттеніп отыр. Денсаулық сақтау министрлігі екпенің екінші сынағын өткізуге қазан айында рұқсат берген. Оған 500 ерікті қатысып, шара осы жылдың 90 айын соңына дейін жалғаспақ. Бельгияда эпидемиологиялық ахуал ушығып, шектеу шаралары қатаңдатылды. Өткен аптада тәулігіне орта есеппен 5300 адам коронавирус жұқтырған. Осыған орай билік ел аумағы бойынша міндетті маска тағу режимін қайтарды. Сонымен қатар тұрғындар қазанның 29-нан бастап қоғамдық тамақтану орындары, спорттық және мәдени ғимараттарға кірер алдында міндетті түрде ковид төлқұжатын көрсетуі тиіс. Кәсіпорындар мен компания қызметкерлерінің басым бөлігі қашықтан жұмыс істеу режиміне көшуі керек. Елде 3 айға төтенше жағдай жарияланды. Ғимарат үшін үнемі желдетіп тұру керек. Өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, жұмысқа шықпай тест тапсырғандарыңыз жөн. Вирус өршіп тұрғандықтан бір жерде егде жастағы тұрғындар мен балалардың жиналуына болмайды. Айналамыздағы адамдарға қамқорлық танытуымыз керек. Індеттен тек вакцина арқылы қорған аламыз. Екпе инфекциядан 70% қорғайды. Сонымен қатар аурудың жеңіл түрде өтуіне септігін тигізеді. Сондықтан 65 жастан асқан азаматтар вакцинаның 3-ші дозасын алған абзал. Кабулдағы балалар ауруханасында жағдай өте күрделі. Дәрі-дәрмек жоқтың қасы. Қажетті құрал-жабдық пен мамандар да жетіспейді. Бір медбике тиісті 4 баланың орнына 20 науқасқа қарауға мәжбүр. Ал жаңа туған нәрестенің өкпесін желдететін бір аппаратқа 3-4 шақалақ қосылған. Өз кезегінде дәрігерлер бірнеше ай бойы жала қалмай жұмыс істеп келе жатыр екен. Айта кетейік, Ауғанстанның денсаулық сақтау саласындағы ахуал Талибан қозғалысы билікке келгелі күрт нашарлап кетті. Эквадор астанасы Кита қаласында президент Гильермо Лассаның экономикалық саясатына қарсы шыққандар марш ұйымдастырды. Бейбіт түрде басталған шара полициямен қақтығысқа ұласты. Санта-Доминго алаңында жиналған жұрт жанармай бағасының шарықтауына наразылық білдірген. Қоғам қайраткерлер мен кәсіподақ мүшелері бастаған шарада наразылық көше жолдарын жауып тәртіпсіздік орнатқан. Ашуға бойылдырғандарды тәртіп сақшылары көз жасаурататын газбен тарқатты. Ақпарат көздері 37 тұрғын қамауға алынып, тағы 5 адам түрлі жарақат алған хабарлайды. Қытайда жылжымайты мүлікке салық салатын болды. Әзірше бұл пилоттық жоба. Бұрын бұл салықты тек ірі қалалардың тұрғындары төлейтін. Тәжірибе ретінде өтетін жоба барысында үкімет кімге және қандай мөлшерде салық салатынын анықтайды. Билік өкілдерінің пікірінше, бұл тым қымбаттап кеткен тұрғын үйлер бағасының өсуін тоқтатуға септігін тигізеді. Тәжірибелік салық тұрғын үйлер мен өзге жылжымайтын мүлікке салынады. Одан тек ауылды аймақтағы кей үйлер босатылады. Жаңа ережелер әзірге елдің тек бірнеше өңірінде қабылданады. Бастамашылардың пікірінше, бұл шара нарықтағы алыпсатарлықты доғаруға арналған тағы бір құрал. Үй қарапайым адамдардың негізгі мүлкі. Алғаш рет баспанаға ие болған және екінші үй сатып алатын адамдар арасында зор айырмашылық бар. Алғашқы баспана қол жетімді болу керек. Оған қоса екінші немесе үшінші пәтерді сатып алуды шектеп, алып сатарлыққа жол бермеуі қажет. Бұрын тек екі Шанхай және Цюнсин қалаларында тұрғын үйлерге салық болатын. Бұл да тәжірибе ретінде өткен жоба болды. Мұнда салықты екінші пәтері бар адамдар мен қымбат үйлердің иелері төлейтін. Мөлшері ауданына қарап есептелетін. Соңғы жылдары Қытайдың жылжымайтын мүлік нарығындағы жағдай күрделі. Алып сатарлықтың кесірінен бағасы тым қымбаттап кетті.
Соңғы 10 жылда бірнеше есе өскен. Қарапайым халықтың әсіресе жастардың пәтер сатып алуға мұршасы жетпейді. Елдегі ең ірі құрылысшылардың бірі Evergrande Group компаниясындағы дағдарыс саладағы ахуалды ушықтырып жіберді. Әрең дегенде дефолттан аман қалған компанияның әлі де қарызы көп. Үкімет өкілдері жағдай тұрақты және экономиканың жалпы өсіміне әсер етпейтініне сендіріп отыр. Жыл басынан бері жылжымайтын мүлік нарығының ұзақ мерзімді тетігін жетілдіру бойынша шаралар қабылданып, негізі сұраныс және құрылыс компанияларының несиелер есебінен кеңейуі шектелді. Мұның бәрі жылжымайтын мүлік нарығының жалпы тұрақталуын әкелді. Жергілікті сарапшылардың пікірінше, жаңа салық байлар мен кедейлер арасында алшақтықты азайтуға бағытталған. Сондай-ақ пәтерді қолжетімдетуге көмектеседі. Бұл шарада жеке меншік инвесторлар зардап шегетін анық. Бәлкім енді көбісіне жылжымайтын мүлкінен құтылып, қаражат салудың жаңа амалын іздеуге тура келеді. Арайлым Жақсылыққызы, Бекболат Тұрмахан, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Германия кәсіпкерлері Қазақстандағы бизнесін жалғастыруға дайын. Жақында Бавария аймағында осы елдің жетекші екі компаниясының қатысуымен кездесу өтті. Басқосуда машина жасау, автоматтандыру және өндірісті цифрландыру мәселелері талқыланды. Қазақстан делегациясын премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр бастап барды. Ол неміс өкілдеріне елімізде шетелдік кәсіпкерлер үшін қолайлы жағдай жасалған және өндірісін ашып жатқан бірлестіктер артып келе жатқанын атап өтті. Ал неміс инвесторлары бірлесіп атқарғысы келетін жобалармен бөлісті. В настоящее время қазір Қазақ инвест қарауында жалпы сомасы 19 миллиард доллар болатын 50-ден астам жоба бар. Біз Германияның машина жасау саласындағы жетекші бірлестіктерін өз өнімдерін елімізде өндіруге шақырдық. Ондағы бизнесмендер Қазақстанға инвестиция құйып, өз кәсібін дамытуға ниет білдірді. Бұл Қазақстандағы алғашқы жобамыз болғалы тұр. Біздің кәсібіміз жаңғыртылатын энергия саласымен байланысты. Швецияда ең ірі жобаның бірін жүзеге асырдық. Қазақ жері күн батареялары мен жел саябақтарын салуға өте қолайлы. Сапар барысында Қазақстан делегациясы Баварияда Европадағы жетекші машина жасау компаниясының зауытын барып көрді. Онда көлік жасау, өндіріс және космонавтикаға қажетті бөлшектер шығарылады. Сапар барысында неміс тарапы өзінің соңғы технологияларын көрсетіп таныстырды. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде түлектердің 60% мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Себебі жастардың дені еңбек нарығында қандай кәсіп түрлеріне сұраныс барын біле бермейді. Бұл туралы Нобель фестивалі барысында білім және ғылым вице-министрі Қуаныш Ерғалиев айтты. Осымен үшінші мәрте өткізіліп жатқан халықаралық шараға әлемнің 70 елінен 200-ге тарта оқу орнының студенттері қатысады деп жоспарланған. Елімізде шымылдығы түрілген Нобель фестивалі тек Қазақстанда ғана емес. Орталық Азиядағы ең ірі ғылыми форум. Осының өзінен ақ оның ғылым мен білім әлеміне бет бұрған жастарға берері мол екенін түсінуге болады дейді сарапшылар. Осымен үшінші мәрте желісі үзілмей өткізіліп жатқан іс-шараның басты ерекшелігі баршаға қолжетімді болуы. Яғни кез келген адам онлайн қосылып әлемге әйгілі ғалымдардың дәрісін тегін тыңдай алады. Біз Нобель сыйлығының лауреаттары біздің ауылдағы жан-жақтағы жастарға осындай үлкен мүмкіншілік туғызып отырмыз. Google, Siri сияқты компаниялардың басшылары қатысады. Сөйтіп олардарда қазіргі таңда өздерінің ойларын ортаға салып, біздің жастармен пікір алысады. Жасыл шындық, инновациялар ғасыры, жаңа дәуір дағдылары және адамдар үшін экономика. Әлемнің әйгілі ғалымдары үш күн бойы осы тақырыптар төңірегінде ой қозғап, пікір бөлсет. Региондағы университет үшін бұл өте үлкен жаңалық болды. Біз Нобель сыйлығының лауреаттарының лекцияларын тыңдай отырып, біз сұрақтар бере отырып, екі жақты қарым-қатынас, екі жақты диалогты ұйымдастыра отырып, жаңа көзқарасты жастарды тәрбиелей алып отырмыз. Фестиваль аясында қазақстандық студенттер Гарвард университетінің профессоры Ивика Вацлавтың шеберлік сабағына қатысады. Бұл да ғылым әлеміне тәй-тәй басқан жастарға жігер сыйлап, жаңа белестерді бағындыруға талпындырады дейді мамандар. Назерке Тоқжан, Аят Үсенбаев, Хабар 24.
Елімізде шетелдегі қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдардың басын біріктіретін ассоциация құрылды. Оған әлем бойынша 88 ақпарат көзімше болады. Жаңа ұйымның жетекшісі болып, сенат депутаты Нұртөре Жүсіп сайланды. Бұдан былай әлемдегі қандастарға ортақ ақпарат алаңы да ашылмақ. Отандастар қорының жанынан құрылған қауымдастықтың бірінші басқосуында алдағы жұмыс жоспары бекітіліп, қандастардың ұсыныстары қабылданды. Әсіресе жер жаһаннан қазақша жаңалық тарататын ақпарат көздеріндегі терминдерді бір ізлендіру маңызды болып отыр. Тілді қорды жетілдіру мақсатында журналистерге ата жұртында тәжірибеден өту мүмкіндігі де қарастырылмақ. Жиында бірқатар жақсы ұсыныстар айтылды. Терминдік мәселелерді бірізге келтіру. Айталық Қытай қазақтарында, Моңғолияда мына компьютерді өзіміз қолданып жүрген мышка дегенде олар тінтуір деп қолданады. Сол сияқты ортақ бір терминдік ұғымдарды қалыптастырып алу, сосын осы ақпарат кеңістігіндегі тәжірибе алмасу. Жаңағы азаматтардың көбісі Қазақстанды сыртынан естігені болмаса, бұл елге есігін ашпағандар да бар. Солар келіп осында біздің үлкен-үлкен жаңағы ақпарат құралдарының ордасында болса. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.